Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Тачо. Бүгін мен сіздермен бірге ешқандай видео түсірмейміз, достар. Мен көрдім, бүкіл видеоларын өзім қарап шықтым. Сол кезде, достар, осы видеолардың арасынан топты жарып келе жатқандар, олар мынау Спанч Акацки екінші бөлім, олар топты жарып келе жатыр. Және де менде мынау видео, бұрын салған БМВ топ дегендер лайк деген осы видеоны салғам. Ол, достар, 32, достар, 32 просмотр, 11 лайк жинаған. Және де мынау паркур Мико Геймспен бірге өткен 3 апта бұрын, достар, и бұда да 11 лайк. Қазір топты жарып келе жатқан видеолар осылар. Не, мынау робот ойында 34 просмотр, мынау стикмен ойын 20. Достар, сіздер қандай ойын туралы видео шыққанын қалайсыздар? Міне, Майнкрафт выживание бірінші бөлім, 29 просмотр, бұл да топты жарып келе жатыр, достар. Сол үшін мен или Мико Геймспен бірге тағы видео шығаруым мүмкін, достар. Және де или егер сіздер қаласаңыздар БМВ туралы видео салғаныма каналыма, маған айтып кетіңіздер. Мен сол кезде БМВ туралы видео салатын боламын, достар. Комментарияға жазып кетесіздер, достар, соны мен көремін, қараймын. Осы жақында ғана, достар, мен пиар стикмен бой бірінші бөлім, Наруто или Саске, мынаны жаңа бір сағат бұрын ғана шықты, достар. Көрулеріңізді сұраймын. Өте күшті видео шықты, достар. Мен тырыстым өте қатты, көп уақытым кетті. Соны оценить етіңдер, достар. Пиар 4 сағат бұрын, 10 просмотр. Міне, достар, күлкілі ойын, екінші просмотр. Мына жерде осы видеолар бар, осыларды көріп, лайк басып, подписаться етіліп кетейік. Сау болыңыздар.